Әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 208 миллионға жақындап қалды. 4 миллион 370 мыңнан астам адам көз жұмды. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа мәліметі. Ковид жұқтыру мен өлім-жітім көрсеткіші бойынша ақыш бірінші орында тұр. Сейсенбіде шыққан дерекке жүгінсе, Құрама Штаттарда соңғы бір тәулікте 131 мыңдай адам осы індетке шалдығып, 998 тұрғын жан тәсілім еткен. Ал Жапония астанасы Токио мен елдің 7 префектурасында төтенше жағдай мерзімі 42-тің 12-сіне дейін ұзартылды. Бұған дельта штамының өршіп, медицина жүйесіне түскен салмақтың артуы себепші. Соңғы тәулікте Токиода вирус жұқтырғандардың саны 4 мыңнан асқан, төтенше жағдай режимі Жапон халқының 60%-ын қамтып отыр. Эпидемиялық ахуал қиындай берсе, карантин тағы 10 префектурада жариялануы мүмкін. Тағы айта кететін жайт, Жапон үкіметі пандемия кезінде бизнеске демеу ретінде 2 миллиард 700 миллион доллар бермек. Жаңа Зеландия соңғы 6 айда алғаш коронавирус жұқтыру оқиғасы тіркелді. Індет 7 тұрғыннан анықталып отыр. Үкіметтің болжамы бойынша алдағы күндері ковид жұқтырғандардың саны күрт артуы мүмкін. Осыған орай 3 күн қатарынан елдің барлық аумағында локдаун жарияланып отыр.